керемет. Ғажап. Аспан, аспан, аспан. Жұмыс шаруасын жайғастырып, отбасымен бірге дастархан басында отырған көрермен амансыздар ма? Неге хабарына әріптестерім әзірлеген дүниелерге шолу жасап өтейік. Дертіне дауа іздегендер. Ой, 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 тихо, тихо, тихо. Емшілерге неге барады? Не жыладым, білмеймін. Сенат депутаты Бірғаным Әйтімова қалай күлкіге қалды? Қаяқтағын айтқан өзі. Шенеуніктер сөзден неге жиі жаңылады? Қоғамдық көліктер неге тоқтап қалды? Осы енді тапсырса бетін жауап тұрған еркін жинап тұрған жоқ мына жерде. Жүргізушілердің талабы орындалды ма? Біреуге бала туып беру оңай ма? Екі рет құрсағына роддомға арақ ішіп түсті. Құрсағаналар қандай сынақтан өтеді? Нөмірі бірінші айдары. Әншілердің тағы қандай құпиясын анықтады? Бәрін қимай, енді бір талын ала ғой. Отандық жұлдыздар ДНК сараптамасын не үшін тапсырды? Бақсылар өздерін ежелден тылсым күштің иесіміз дейді. Олар алдына келген сырқаттың жан дүниесін ерекше әуенмен ұршықша иіреді. Бір жағынан қазіргі психологтар айтып жүрген музыкалық терапияға ұқсайды. Көбінесе жан дүниесі, жүйкесі, күйзеліске ұшыраған науқастар үшін шипа. Алайда бас ауырып, балтырсыздаса дәрігерге емес, емшілерді жағалап кететіндердің көп екені жасырын емес. Өздерін емшіміз, көріп келміз деп жариялағандар жаны қысылып, шипа іздегендерді алдап түрлі айла қолданатыны тағы белгілі. Ал халық емшілерінен жапа шегіп шағымданушылар көп емесе азаяр емес. Неге? Алматылық Алма Есенбаева жүре алмайды, арбаға таңылған. Ауруханада бір айдан бері емделіп жатыр. Так, куда ехать? Сюда ложить. Оның оң аяғы іріңдеп кеткен, дәрігерге келген сайын науқас құлындай шыңғырады. Ой, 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 тихо, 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 тихо. Алма бастапқыда аяғында түймедей жара пайда болғанын айтады. Өз бетінше шипа іздеп емшілерге барған. Аяғында жара пайда болған ғой. Содан кейін бұл я кішкене жара болған, соны бұл емдейін деп ездил на Лаполь, и на Лаполе встретил китайца. Эти китайцы сказали, мы тебе как вылечим это, но не переживай. Емшілер әйелдің аяғындағы жараны шөптермен емдейді. Аяғы ісіп, ірің жайлап, кеселі меңдегенде ғана Алма ауруханаға келеді. Өзі түскен кезі өте ауыр жағдайда болды. Біз аяғын кесеміз ба дегенде жағдай болды, сонда сұрақ болды. Себебі мына жерде гангрена болды. Сіздер ана суреттерін көресіздер, қандай жағдайда келгенін. Қазіргі жағдай осы, емнің арқасында тазаланып, аяғында оны кесу деген сұрақ жоқ қазір. Оның бәрі сол ем, сол емші домшыға барғанның себебі әсері. Мынау халық емшілерін сынақтан өткізіп, оларға ем жүргізуге арнай сертификат және рұқсат беретін орталық. Орталық басшыларының айтуынша 20 жылдан бері шипагерлік қасиетін дәлелдеген 5000-ға жуық адам тіркеліпті. Бізден тесттен өтсе, ары қарай емдеуге болады деп біз қорытынды шығарып береміз. Профессор Шәкен Шынтаев дәстүрлі медицина атына кір келтіріп жүргендер жалған емшілер дейді. Ал кім көрінгенге дауа іздеп барып, артынан бармақ тістеп қалғандарда өз сауатсыздығынан көрсін деп отыр. Мен басқа мемлекетке барсам, мен тексереді ғой. Паспортың бар ма, қай мемлекеттен келдің? Сол сияқты барады ғой емшіге. Құжатымыз бар ма деп сұрау керек қой, ұялмау керек. Біз ұяламыз. Оны сұрасақ, бізді қабылдамай қояды дейміз де, қорқамыз. 5000 тіркелгендер ғана, тіркелмеген қанша емшінің көзді жұмып, науқастарды емдеп жүрген ешкім білмейді. Аяғы сыдағанда азаптан безек қағатын Алма өзегін өкініш кернегенін айтады. Емшілерге қалай алданып қалғанына өзі таңғалып жүр. Әрине көремін. Мен кімдет бәріміз ойлаймыз қой, адам болғаннан кейін ана жақта может жақсы болады, мына жақта жақсы бола ма деп соған дейтін сенеміз адам болғаннан кейін. Ең қызығы, әйел өзі жапа шеккен емшілерді іздеп жүр. Қазақстан емшілер қауымдастығы да науқасқа көмектесе алмайтынын айтады. Жеке біздің міндеттемізде ол жоқ, оларға жаза қолдану. Біз тек қана халықтан арыз түсіп, мынау үйтіп жатыр, бүйтіп жатыр десе,
Biz oğan sertifikatı doğaramız, vermeyemiz. Arğıra jumıstevge bolmaydı degen biz kortundu çıxaralamız. Sertifikatın tartıp alğandan keyin әлгі емшінің ескі әдетін жалғастыруына тағы ешкім кепілдік бермейді. Денсаулық сақтау және әлеуметтік министрлігіне де хабарластық. Бұл мәселеге жауап бермейміз деген жауап қайтарды. Ал қолынан айырылған Ербол да емшіне есіне алғысы келмейді. Ол қызын мектепке көлікпен апара. Өзі жұмысқа жарамсыз. Кейде жолаушы тасиды. Шымкент қаласының тұрғыны жыл бұрын көлік апатына түсіп, иығын сындырып алғанда дәрігерге емес сынықшының көмегіне жүгініпті. Сынықшы бағаны өкпенің несін алып келді. Таза қойдың өкпесін, свежий. Сөйтіп танытып, соны қайтып, жібітіп, ойына қайтып саламды, екінші көкен тұғым деп. Сөйтіп бағдым оған, сөйтіп апардым оған, өкпенің бәрін. Не ағылды, салды, ой бірақты, қолым бұлай да бұлай да бұлай да бұлай. Сынықшының емі де жаңа сойылған қойдың өкпесі де Ерболға көмектеспеді. Әбден асқынған қолы өміріне қауіп төндірген соң дәрігерлер қолын кесіп тастауға мәжбүр болған. Қолын сақтап қалудан үміт үзбедік. Жаңағыдай сүйек, иық сүйегін мүмкін протезирование операциясын жасап, қолын сақтап қалуға тырысқан едік. Бірақ ауру өте қатты асқынғаннан кейін ондай операция жасауға болмады. Сол себептен қолын ампутация жасауға тура келді. Қолдан айырылды оңай емес, мен де жыладым бүгінге. Бірақ сол бүгін түнде, кешке жақын айтып, түнде келісім бердім. Өмір сүргім келген екен, келісім бердім. Осы екі қызым, өзімде екі қызым бар, оның екі қызымды уайымдап, анамды уайымдап, екі бауырларымды, соларды уайымдап. Ағайын тұстарым бар дегенде, өмір сүргім келген екен енді сол қолымды алуға келісім бердім. Ерболдың емшімен дауласуға құлқы жоқ, себебі жарымжан жігіттің мақсаты қиындыққа мойымай отбасына асырап нәпақа табу. Мамандар дәстүрлі жолмен емдейтін халық емшілерінен түбегейлі бас тартуға шақырады. Өйткені қатерлі ісік асқынғанда оны емдеу қиындайтын ескертеді. Науқастарға айтатын біздің кеңесіміз халық емшілеріне баруға бас тарту керек. Біріншіден білікті мамандарға барып, солардан көмек іздеу керек. Дәрігерлер еліміз бойынша қатерлі ісікке шалдыққан 160 мыңнан астам адамның жыл сайын 16 мыңға жуығы көз жұматын айтады. Өкінішке қарай көбісі емшілерге барып, ауруын дендетіп алғандар. Қатерлі ісікке шалдыққан адамды емдеу емші домшылардың қолынан келмейді. Бұл халықаралық медицинада дәлелденген нәрсе. Ал көп науқастардың дені диагнозын естігенде қолынан немесе басқа мүшемнен арылып қаламын деп емшілерге барады. Бұдан тек науқастың өмірі, денсаулығы ғана зардап шегеді. Алманың аяғына дәрігерлер үш рет ота жасап, асқынған кеселдің бетін бері қайтарды. Әзірге оның қашан өздігінен жүріп кететіні белгісіз. Ержан Чайжан, Сергей Шуйский, Данияр Жүсіпов, неге? Осы аптада парламент сенатының әлеуметтік мәдени даму және ғылым комитетінің төрайымы Бірғаным Әйтімова біз басқа ұлт сияқты емеспіз деп көсіліп сөйлеймін деп көпшіліктің алдында сынға ілікті. Сенатор халықаралық болашақ бағдарламасы жөніндегі конференцияда былай деген еді. Но мы же не такая нация, мы читать и писать уже с рождения можем. Сөзбе-сөз айтқанда біз ондай ұлт емеспіз. Туғаннан оқып жазаламыз. Пай-пай-пай, Әйтімова ханым білім және ғылым министр болып тұрғанда, орынбасарларының бірі Қазақстанда нәрестелерді іңгәлап, дүниеге келген күннен бастап қолына қалам ұстап жазады, кітап оқиды деп есеп берді-ау деген іште бір күдік бар. Осы сөзді естіген кейбір ата-аналар бесіктегі сәбиіне кітап іздеп кеткен шығар. Қалай десек те, бұл жаңалық бұрын-соңды ешкім естімеген ақпарат болды. Енді Бірғаным Әйтімованың әңгімесінің ертегіден несіге? 21-ші ғасырда өмір сүріп жатырмыз ғой. Алматылықтар сенатордың не айтқысы келгенін түсінбеген алда туғаннан оқып жазатын бала көрмегендей, бәрі аң-таң, біз де аң-таң. Туа салып сөйледі. Осы бірінші рет естіп тұрғаным. Ондай естіген жоқпын бұрын-соңды. Қазір енді бәріне таң қалуға болмайды ғой. Қой қаяқтағын айтқан өзі. Өзі бала тумаған қатын шығар соған қарағанда. Білмейм, ондай жоқ айналайын. Туа салып сөйлейтін бала қайда? Құдай үш жасқа келгенде сөйлесе, шүкір дейміз. Ол депутат енді білмейм, туласап баланы сөйлеп, өзі солай туласап сөйлеп үйренген болмаса, қазір ондай мүмкін емес. Білмеймін, өзім үш қыз, үш балам бар. Ондайды бірінші мәрте естуім.
Сенат депутатының сөйлеген сөзін украиналық әзілкештерді іліп әкетіп келекетті. Бейне жазба жедел интернет арқылы тарап шетелдіктердің шексілесін қатырыпты. Мы не, еще не, не такая страна, как наиболее, даже еще мы идем в тридцатку, но еще не такие, как все. Поэтому нам нужно все равно идти по необходимости. Ага, вы понимаете вообще, что сейчас произошло? Значит, мы наконец-то нашли равного собеседника для Виталия Кличко. Нет, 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 бери выше, мы нашли его... учителя. Бұрынғы білім және ғылым министрі, қазіргі сенат депутаты Бірғаным Айтымованың бір ауыз сөзі елдің саяси беделі мен имиджіне нұқсан келтірген жоқ па? Осындай келемежге қалған бір ғана Бірғаным Айтымова емес. Ендеше саясатта сөзден сүрінгенде мемлекеттің беделі қаншалықты зиян шегеді? Осы сұрақтарға жауап беру үшін, алу үшін студиямызға танымал журналист, саясаткер Әміржан Қосановты шақырдық. Әміржан аға, студиямызға қош келдіңіз. Сәлеметсіз. Әңгімемізді бастамас бұрын мына бір бейне көріністі көріп алайықшы. Все граждане Казахстана должны преодолеть и достичь этой цели, если в стране все умеют читать и писать. Но мы же не такая нация, мы читать и писать уже с рождения можем. Видал, какие технологии? Читать и писать казахи могут уже с рождения. Молодцы. Учитывая, что госпожа Айтимова несколько лет занимала пост министра образования Казахстана, мне страшно себе представить, чему под ее руководством учили казахских детей. Енді өзіңіз жаңа ғана көрдіңіз жұрт сенат депутатының сөзін ғаламторда да талқылап жатыр. Мынау украиналық журналист шоумендер де келемеж қылып жатыр. Жалпы өзіңіз іштен біліп туған балан көрдіңіз ба? Мен бір нәрсе айтайын сізге. Егер де Бірғаным ханым осыны қазақша айтқан кезде, қазақша сөйлеген кезде, онда бәлкім біздің бұл өзіміздің қоғамның ішінде қалар еді. Орысша сөйледі, Украинаны орысша түсінеді, сондықтан бұл қазір халықаралық дәрежедегі үлкен сондай бір мемге айналып кетті. Осы шенеуніктер неге соңғы кезде жаңылыс сөйлейтін болып жүр? Бұған не себеп? Және бұл мемлекеттің имиджіне қаншалықты әсер етеді? Бізде шенеуніктер, министр болсын, әкім болсын, олар барады да дайын аудиторияға барады. Яғни бюджеттік мекемелердің қызметкерлері отырады, Астанадан келген министр сөз сөйлейді, ешқандай өткір сұрақ қойылмайды, ол өзінің алдын ала дайындалған сұрақтарына жауабын беріп кетеді. А егер де шынайы бізде саяси мектеп болған кезде, саяси бәсеке болған кезде, бәлкім біз қазірдің өзінде Қазақстан цицерондарын, жиреншелерін қазір көріп отырар едік. Өкінішке орай олардың пайда болатын қазір ортасы жоқ. Енді Бірғаным ханымның тағы бір сөзін мысал келтірейін. Біз барлығымыз мемлекеттік қызметті жоғары лауазымдарға жете алмаймыз. Иә. Мысал, мен бүгін ертең өз орнымды ешкімге бере қоймаймын. Бүгін ертең. Сондықтан мен секілділер елде өте көп дегенін қалай түсінуге болады? Сонда мемлекеттік қызметті меншіктеп алуға болады ма? Сіз қалай ойлайсыз? Әрине, меншіктеп алуға болмайды. Бұның өзі қазіргі таңда әсіресе ертең мемлекеттік қызметке барам, мен де депутат болам, мен де министр болғым келеді деген жастарға кері әсер етіп отыр. Өйткені бұндай сөз эфирден айтылмау керек. Тағы да бір қарайықшы мына бір бейне көрініске. Вам нужно работать и работать. Потому что, уважаемые земляки, потому что. Ұмытпаған шығарсыз. Есіңізде болар. Бұндайды ұмыту мүмкін емес. Бұрынғы еңбек және әлеуметтік қорғау министрі Серік Әбденовті әйелдердің зейнет жасын 63-ке дейін ұзартуға ұсыныс жасап, потому что деген лақап аталып елдің алдында ұятқа қалған еді. Енді осылай жалғаса бере ме бізде? Жалғаса береді, өкінішке орай. Өйткені өкінішке қарай. Өйткені біздің саяси жүйеде бұлдай шенеуніктерді тәрбиелеп, соның ішінде елдің алдына суырылып шығу мектебі қалыптаспаған. Екіншіден, өкінішке орай, әйелдердің зейнетке шығу жасын сияқты үлкен келелі қоғамдық мәселенің өзі күлкіге айналып кетті. Үшінші, біздің мына қазіргі келе жатқан жас шенеуніктер осылардың сөзінің өзінде үлкен күлкі болып, мына мемлекеттік институт органдардың беделі түсіп жатыр. Айталық, сіз министр болдыңыз. Және енді бір жаңа өзіңіз айтқандай жаңылмайтын жақ болмайды. Бір жерде жаңылық балдыңыз. Осында елдің алдында сынға ұшырадыңыз делік. Не істедіңіз?
Жаңылмайтын жақ туралы айттыңыз. Ешкімде ондай қателік жасамау мүмкін емес. Сондықтан мен кешірім сұрар едім. Халқыма өзімнің алдымнан шығып, сол сәтте сөзімнің өзін қалай түсіну керек екенін қайталап айтар едім. Оның ешқандай әбестігі жоқ. Бізде мына шенеуніктер қатып қалған. Бір қателік жасаса, немесе ол туралы бұл ұшу шықса, жабылып алады да, тек қана баспасөз қатысушылары арқылы халықпен сөйлеседі. Сен елдің алдына шық, 31-ші арнаға тікелей эфирге кел, ағыннан жарыл. Керек болса халқыңнан кешірім сұра, сол кезде халыққа жағасын. Ал бізде ондай мектеп жоқ. Өкінішке орай. Қалыптаса ма? Қазіргі жүйеде қиындау. Жарайды, рахмет. Енді алдағы уақытта шенеуніктер елді осылай ұятқа қалдырмау үшін, басқа бір елдің арналарында сайрап тұрмау үшін қандай кеңес бересіз? Бірінші кеңес, кітап оқу керек. Өткені біздің көп шенеуніктердің сөзіне қарасаң, лексикасына қарасаң, сөз қорына қарасаң, кітап оқымайтын сияқты. Екінің бірі айтады, мен Абай жолын оқыдым дейді, мен сенбеймін. Рахмет, Әміржан аға. Енді менің бір кішкентай сыйлығым бар еді. No. No. Тағами сыйлық. Yeah, 31-ші арнаның студиясынан дән ауыз тиікпесін деп. Ауыз тиіңіз. Саңырауқұлақ жемшімедіңіз? Біз ауылда болған жоқ, бірақ әскерде, Алматыда жейміз. Алматыда, біз енді Алматыда отырмыз ғой қазір. Ауыз тиіңіз, ауыз тиіңіз. Бірге көрейік, ас иесімен тәтті дейді. Қорықпайсыз ба? Несін қорқайым, өзімді сүйікті телеарнам 31-ші арнаға келіп отырмын, сосын мен оламайтын шығар. Сосын мына саңырауқұлақтың бір символикалық мәнін білдім, сіз қандай оймен қойғаныңызды білмеймін. Мына эфирде айтылған, сіздің хабарларыңызда айтылған сынға біздің шенеуніктердің құлағы саңырау болмасын деген ретпен жегім келіп отыр. Енді әркім әртүрлі түсінетін шығар біздің ойымызды. Рахмет сізге. Бүгін біздің студиямызда қонақта болған танымал журналист, саясаткер Әміржан Қосанов. Қазір эфирде шағын жарнама. Саңырауқұлақтан келген кесапат. Улы астан қалай сақтануға болады? Алматының автобус жүргізушілері неге шулап жатыр? Сонда Вайдитл деген робот болды. Олардың кәсіпорын басшыларымен даудамайы немен аяқталды? Құрсағаналар кімнен қорқады? Құдай сақтас. Әйелдер бедеуліктің алдын алу үшін не істеуде? ДНК сараптамасынан кейін әншілердің қандай құпиясы әйгілі болмақ? Маған керек емес ондай жолдар. Олардың тағы қандай сырлары бар? Осы аптада еліміздің солтүстігінде саңырауқұлақтан уланып, жансақтау бөліміне түскен бүтіндей бір отбасы қайтыс болды. Олардың үшеуі кәмелеттік жасқа толмаған балалар. Олар бірнеше күн жансақтау бөлімінде ажалмен арпалысты. Астанадан жедел жеткен білікті дәрігерлерде Вероника Пономаренко және оның қыздары Олеся, Ксения, Татьянаны құтқара алмады. Орманнан терген саңырауқұлақты қуырып жеп, төртеуі уланып қалған. Ал дәрігерлер саңырауқұлақта ауру тудыратын бактериялардың көп екенін ескертеді. Саңырауқұлақ жылы жерде көп уақыт тұрып қалса, тағамға қосқан жағдайда улану қаупі арта түседі екен. Мамандар кәдімгі біз жиі қолданатын қозы құйрық пен томарқұлақтан да уланған адамдардың саны азаймай тұрғанын айтады. Неге? Халық тағамына қосып жүрген саңырауқұлақтар улы емес, оларды тұтынуға болады, бірақ оны қайнатпаған жағдайда немесе шала пісіргенде улану қаупі туындайды. Сонымен бірге мұздатқышта ұзақ уақыт ұсталған саңырауқұлақты жеген өте қауіпті. Саңырауқұлақты дүкенде ғана емес, базарда, базар жағалап сатушылар да көп. Бұл өнімдерді даладан әкелді ме, таудан әкелді ме, олар қай жерден теріп жинады, тексеруден өтті ме, жеуге бола ма, оған мән бермейтініміз анық. Ал біз қозы құйрық пен томарқұлақ сатып жүрген саудагерлерден саңырауқұлақты қалай таңдау керектігін сұраған едік. Далада өскен кезде грибы, олар считается отравным. Почему? Потому что ол үстінде сколько нелерді енді ұшып жүрады ғой, например, там птицы пролетят какие-то не такие, или еще что-нибудь там пролетит, да, что-то вот это вот непонятно. Содан қалай біз оны тексереміз? Если, например, далада өскен грибы болса, оны бірінші аламыз, қайнаған суға саламыз, сосын бір пияз саламыз. Пияз, если сол кезде қарайып кетсе, значит, уже отравленный грибы считается. Зияндысы оларға недер ғой, аға? Немейді, аға? Апиатаның бір түрі бар. Оны теретін кісілер өздері біледі. Бізге күнделікті өтетін осы вешенка мен саңырауқұлақты ғана сатамыз. Адаладағыдар психиный көрінген жерден алады, олар жауап бермейді. Қарсыз барсаңыз ол қашып кетеді, например. Жауап бермейді. Улы саңырауқұлақтың біреуін ғана немесе оның сабағын жесеңіз де мұрттай ұшасыз. Сонымен бірге оны 3 жасқа дейінгі балаларға жеуге мүлдем болмайды. Бүйрегі ауыратын адамдарға да етке теңелетін өсімдік жақпайды. Ал Алматыда апта сайын саңырауқұлақтан 3 адам уланады екен.
Неправильно термической обработки. Маринатталган саңырауқұлақтардан емес, оған қосатын қоспалар әсер етеді. Кейде көп қалған саңырауқұлақтарды сатады. Оны пайдаланғанда өте сақ болу керек. Кейбір саңырауқұлақтарда қарапайым шыбын жұрттар болады. Оны пайдалану аса қауіпті. Адамды естен тандыратын қасиеттер осыдан 6000 жыл бұрын анықталып, Қытай, Үндістан, Мексика және Қиыр Шығыс тұрғындарының рәсімдеріне саңырауқұлақ тұнбаларын пайдалану кездейсоқтық емес дейді мамандар. Ал қазір бізде шағын жарнама. Алып шаһарда қоғамдық көліктер неге тоқтап қалды? Уже полтора часа стоим. Полтора часа? Жүргізушілердің жан айқайын кім тыңдайды? Бірін-бірін тартады, бірін-бірімен төбелеседі. Құрсақ аналар бетін неге тұмшалайды? Мен қорқам. Бедеуліктің алдын алуға бола ма? Жол жөндеушілер мен тәртіп сақшылары ғаламторда жұртты қалай таң қалдырды? Биші бала қайда жүр? Ата-анасының қамқорлығынан айырылған балалардың панасы жетімдер үйі. Жанарларынан мұң тұнған балақайлар есіктен кіріп келген кезде сіз менің әкемсіз бе деп сұрайды. Жүректі шымырлатар бұл сөз шындықты айту керек, сүйектен өтеді. Балақайлардың басты арманы өмірінде бір рет болса да әке шешелерімен қауышу. Сәлеметсіздер ме балалар? Сәлеметсіздер. Қалдарыңыз қалай? Жақсы. Денсаулық жақсы ғой? Иә. Yeah. Менің есімім Ерғанат, мен сіздерге құрал ақан келген жоқпын. Барлықтарыңызға бір-бір сыйлық алып келдім, соны үйлестіріп берейін, иә? Қанеке. Атың кім? Қанеке, барлықтарыңызға жететіндей. Ой, көп кәмпит алып келдім мінекей. Десе де елімізде қанша ел бесік тербету бақытына зар болып жүр. Құрсақ аналардың көмегіне жүгінушілердің күрт көбеюі соның айғағы. Сенің атың кім? Амина. Жасың қаншада? А? Екіде ма? Алматылық Самал 30 жаста, жатырын жалға береді. Тегін емес, әрине қызмет үшін қомақты ақы сұрайды. Құрсағына болуға, өзім жағдайын жасағанға, бір шетінен осы ата-аналарға көмектескенге. Айма ақша төлейді, квартирамызды снимать етіп береді, тамағымызды бәрін жағдайымыз жасайды және осы программа біткеннен кейін 10,000 доллар қолымызға ұстады. Тапсырыс берушілерге Самал мен оның жатырындағы шарананың денсаулығы маңызды. Болашақ сәбидің кіндігі кесілгенше келіншек оның ата-анасының талаптарын бұлжытпай орындауға міндетті. Күйеуге шығуға болмайды, көшеге көп шыға беруге болмайды. Өз-өзімізді күту керекпіз ғой. Алло, здравствуйте. Мы с вами сегодня договаривались о встрече на 4 часа. Я вам подобрала двух девушек за 3 миллиона и одну девушку за 4 миллиона. Алматыдағы құрсақ аналар агенттігінің телефонына тыным жоқ. Мекеменің базасында 200-ден астам қыз келіншектер келген. Гүлжан Серік қызы жатырын жалға беретін қыздарды іріктеумен айналысады. Менің жұмысым сол. Қадағалау. Құрсақ ананы қадағалап, анализдерін өткізіп, дәрігерге апарып беру керекпін. Ата-аналар келеді бізге, құрсақ ана іздеп жатыр деп заявка береді. Сол заявка бойынша біз жаңағыдай қыздарды дайындаймыз. Қазір құрсақ ана болуға ниеттілер де, оларды іздеушілер де жеткілікті. Алайда жүктілік кезінде келісімшарт талаптарына шыдамай, ішімдік ішіп алатындар да кездеседі. Бізде былтыр бір пациент екі рет құрсақ ана роддомға арақ ішіп түсті. Ал ол келгенде алдында арақ ішпеймін, жақсымын деп келгенін біле алмаймыз қой біз, иә? Ана адамның қандай екенін ішіне кіріп шықпайсың. Дәрігердің айтуынша, мұндай жағдайда кейбір ата-ана баладан бас тартуы да ықтимал. Сол кезде жаңағы биологиялық ата-аналар баладан отказ береміз деп сөйледі. Енді арақ ішкен ана құрсақ анадан қандай бала туылады деп. Ол аборт жасайтын уақыттан өтіп кетті, өйткені 6 ай ма, сондай 5-6 айлық болып қалған, енді үлкен бала. Сонымен бірақ қазір жақсы аман-есен ана әйел босанып, денсау баланы алып кетті. Ақша табу үшін бөтеннің баласын құрсағында 9 ай көтеріп жүрген Самалды да осы сауал мазалайды. Балаға мәжбүр адам баланы не алмайды ғой. Алатын шығар, ұрпақ үшін құдай сақтасын ондай жағдай болғанын. Заңгерлердің айтуынша, бұл жерде құрсақ ана да туылған бала да қорғансыз. Суррогат ана мен ерлі-зайыптылардың арасында түсінбеушілік те болуы мүмкін. Бұл енді өмір ғой, неше түрлі жағдай кездеседі. Сондықтан мысалымға олар жаңағы бас тартып жататын болса, суррогат ана баланы өзіне қалдыруға мүмкіндігі бар. Суррогат анадан ерлі-зайыптылар бас тартып жататын болса, суррогат ана да бас тартып жататын болса, онда үкіметтің қамқорлығына өтеді бала. Самал 9 жастағы ұлын бағып қағу үшін құрсағын сатқанын айтады, аспаздық жұмысына оралғысы келмейді.
Ол жұмыстан ақшаны жинап не қалмайсың ғой. Квартираңа кетеді, тамағыңа кетеді. Ана жұмыстан аман есен осы баланы дүниеге алып келіп, сол ата-анасына берсек, жағдайым жасалады, кішкене болса да кішкене ақша жиналып өзімізде қалады ғой. Ол жасанды шаш киеді, көзілдірікті де әдейі тағады. Түрін тұмшалауының себебі біреу ғана ақшасынан айырылып қалса, оған ешкім көмектеспейтінін біледі. 3 миллион, 4 миллион деген ақша ол аз ақша емес. Мен қорқам, сол себептен түрін жасырып отырым. Енді бір шетінен достарым, ой, туысқандарым көрмек көсін деп отырым. Балалар ойнайтын алаңды шыр айналған жұбайлар медициналық тексеруден өту үшін Семейден Алматыға келген. 11 жылдан бері жұбы жазылмаған Тельман мен Гүлнардың арманы бала сүйу. Мен тұрмыс құрған кезімде 22 жаста болатынмын, жолдасым 28 жаста болатын. Сонымен тұрмыс құрып үйлендік, әне баламыз болады, міне баламыз болады, уақыт өтіп жатты, өтіп жатты. Ерлі зайыптылар Қазақ жеріндегі бүкіл әулиенбелерді аралап, түнеп талай медициналық мекеменің де табалдырғын тоздырып, сәби тілегенін айтады. Біз қатарлы үйленгендердің барлығында балалар бар, бізге неге жоқ деп, енді кейде шыдамсыздық танытатын кезіміз болады енді. Пендеміз ғой, асығамыз енді. Асығып, Құдайдан үміттеніп сұраймыз, күндіз түні жалбарынып. Жұбайларды баласыз өткен күндер, әке ана атануға деген құштарлық қажытты. Өзегін сағыныш оты өртеген күндер мен түндердің азабын екеуі ғана біледі. Кейде болады, сағымыз сынып, Құдай ай, неге бізде жоқ деп Құдайдан тілейміз. Әкеден жалғыз Тельманның тілегі ұрпақ жалғастыру. Ұрпақ жалғастырсам деп, сол бәріне де ұрпақ болса екен деп, қазағымыздың несі деп, сол тілектілеп, сол үміттеніп жүрміз. Осы өмірдегі ең үлкен арманымыз балалы болу, сол ана атану, әке атану, одан басқа арманымыз жоқ шығар енді. Сол. Алаяқтарда нәресте аңсаған жұптардың тауқыметінен тиын тебен тауып жүрген көрінеді. Жұбайлардың сеніміне кіріп, басын айналдырып, айласын асырған әккі бекештердің ғаламторда қара тізімі де бар. Қазір құрсағанылардың арасында бәсеке өршіп тұр. Жатырын жалға беретін әйелдердің 80% жұмыссыз, ажырасқан, асыраушысы жоқ әйелдер. Агенттік басшысының айтуынша, олардың қызмет құны биыл 2 есе өскен. Құрсағаналар 2 жыл бұрын 1,5 миллион алса, қазір деген құрсағаналар бірінші раз бара жатқан 3 миллион 500 алады. Ал бұрында құрсағаналар уже опыты бар қыздар деген, олар деген 2 миллион алса, қазір деген олар деген 6 миллионға дейін алады. Ал бұл зертханада елдердің аналық жұмыртқа жасушалары сақталады. Қызметтен қолы босамайтын және бала тууға асықпаған қалталы келіншектер қыруар ақша төлеп жүр. Яғни өзінің бала құшатын күнін олар өздері таңдайды. 10-15 жыл, 20 жыл, 25 жылға дейін сақтай беруге болады. Ақшасы бір келіп тапсырған кезде бізде дәрігердің барлық стимуляциясымен біздің барлық қатырғанымызбен бәрін қосқанда 190 мың ай сайын 4000 теңгеден төлеп тұрады сақтағанымыз үшін. Ал Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының мамандары құрсақты жалға беру харам дейді. Шариғатта рұқсат берілмейді. Себебі жаңағы бөтен әйелдің күйеуіменен жаңағы құрсағаның арасында некелік байланыс жоқ. Сол себептен болған шариғатта рұқсат жоқ. Құрсағаналар шариғат үкімімен келіспейді. Самал құрсағын жалға беруге мұқтаждықтан барғанын жасырмайды. Әрі өмірге сәби әкелуді үлкен бақытқа теңейді. Неге мен намыстану керекпін? Мен мынау керісінше жақсы жұмыс істеп жатырмын деп ойлаймын. Салтанат Асанқызы, Виктор Бондарев, Алматы. Неге? Алматының автобус жүргізушілерінің 6 көзі бар. Осы аптада қайта-қайта ереуілге шыққан жүргізушілер басшыларына көздерінің қалай көбейіп кеткенін түсіндіру үшін жұмысын да тоқтаттастады. Ал алматылықтар бірі баратын жеріне жете алмай, бірі жұмыстан кешігіп, әбден жол азабын тартты. Ол аздай алғашқы қар жауып аялдамаларда автобус күтіп бүрсеңдеген жолаушылар жүргізушілерге өкпелі. Балам сабаққа кешікті, сағат 8-де оқитын. Вообще жарты сағатқа кешігіп қалды ғой балам.
Өзінде жұмыстан кеш. Жоғары жасында тұрамыз, автобус кеш келеді. Сын күтіп отырамыз, ол бір сағат дегенде келеді ол. Тұрғындарды жолда қалдырған жүргізушілердің айтуынша, оңай картасы оларды әбден шығынға батырыпты. Оңайдың даудамайы неге ұшықтырып барады? Осын тапсыса бетін жинап тұрған ішкін еркін жинап тұрған жатқан жерде. Алматыда бір жыл бұрын іске қосылған оңай жүйесінің шуы әлі басылар емес, керісінше үдеп барады. Сендер жұмысқа шығыңдар дейді. Біз екі ертең қатырамыз. Е, бір-екі күн бізге уақыт беріңдер дейді. Алып шаһарда бейсенбі күні бірден үш бағытта жолаушылар тасымалдайтын 40-тан астам автобус қаңтарылып тұрды. Жүргізушілері жұма күні де таң атпастан кәсіпорын алдына жиналды. Жүргізушілер неліктен қазір жұмысқа шықпай жатыр қазір? Мен оны білмеймін, не үшін? Сұрасаңыздар. Жолаушылар тасымалдайтын жүргізушілер жалақының азайып, күнделікті өткізетін міндетті жоспар көлемінің көбейіп кеткеніне наразы. Сағат 4-тен шығамыз, 12 бірсіз үйге бармаймыз. 1 2 3 4 ұйықтаймыз, қайтып берге шығамыз. Сол сағат 4 сағат ұйықтайсыз. Ал сағатына төлейді, сағатына төлесе сондай ақша шықпайды. Оны түсінбейміз. Олар кәсіпорын басшыларының талабын орындау күннен күнге қиындап кеткеніне шағымданады. 950 билет қойып қойған оңай менен. Наличка 20 000 теңге. Енді бәрін есептеңіз қанша болады. Соны біз бір күнде алып келуіміз керек. Оны әкеле алмаймыз біз. Ол орындалмайтын план. Ешқашан қалай жүрсе де орындалмайтын план. Себебі жолаушылардың барлығы оңай арқылы төлем жүргізбейді. Ал көк түйін төлемейтіндерден кірген шыққанын аңдып отыру жүргізушілерге оңай болмай тұр. Екі көздер 4 көз емес, 6 көз. Мен сізге түсіндіріп берейін, 6 көз дегенде бір көз салонның айнасында, екі көз екі жақтың лавабойдың айнасында, екі көзі алдында отырады. Сонда водитель деген робот болды ғой. Тағы бір түйткіл, оңай құрылғылары істен шыққанда жолаушылардың көбі жолақысын жүргізушілерге төлеуге мәжбүр. Наразы топтың айтуынша, соның салдарынан қоғамдық көліктердің қатысуымен жол апаттары да жиілеп кетіпті. План көтертпастағаннан кейін балдар линияда не істейді? Бірін-бірін тартады, бірін-бірімен төбелеседі линияда. Ол жақсы ма? Елге жақсы ма? Авария. Ана терминалды басып отырып, 2-3 машина соқысты. Ол өтірік емес, мерде беттері тұр любойының. Ал компания басшылары жүргізушілерді жақтаған жоқ. Олардың айтуынша, қоғамдық көлікті басқаратындардың орташа жалақысы 100 000 теңге. Ал аз еңбекақы алатындардың айламалдарын жайып салды. Водители просто хотят. Жүргізушілер жоспарды орындамай жоғары жалақы алғысы келеді. Күн сайын өздерімен 20-25 мың теңге алып кетеді. Ол жолаушыларға билет бермей өздері жинаған ақша. Мұндай айғақ талай мәрте анықталды. Кәсіпорын әкімшілігі де жұмыс істегісі келмейтіндермен келісім шартты тоқтатуға бекініп отыр. Айлық ұнамайтын болса басқа жұмысқа кету керек. Ал қоғамдық көліктердің мәселесі шешілмей жатқанда алматылық такси жүргізушілерінің жолы болды. Аялдамаларда бүрсеңдеген тұрғындар автобустарды сағаттап күтті. Уже полтора часа стоим. Топталып наразылыққа шыққан 100 шақты автобус жүргізушілерін бірнеше сағаттан кейін патруль көліктері келіп тарқатуға тырысты. Алматыда оңай жүйесіне көңілі толмаған жолаушылар да шулап еді. Қаражаттың жұтылуы, билет кесушілердің электрондық құрылғымен жағаласып жолақы жинауына алматылықтар бірнеше мәрте шағымданған еді. Неудобно. Вообще неудобно. Но нам неудобно, вот, например, постоянно надо проверять баланс. Жүргізушілермен келісімге келе алмаған автобус паркінің басшылығы 65 қызметкердің жұмыстан шеттетілгенін хабарлады. Енді компания өкілдері жұмысқа жаңадан қызметкерлер іздеуде. Манас Қайырдайұлы, Жарас Ниязбек, Думан Сүлейменов. Неге? Интернетте жол жөндеушілер қалай жұлдыз атанды? Көлік кептелісінде жүргізушілер неге төбелеседі? Нөмірі бірінші отандық жұлдыздарға қандай сынақ жасады? Келісін. Көмектесеміз.
ДНК сараптамасы кімді жерге қаратты? Ғаламторда жаңалық көп. Елімізде неге осы жолдардың бір қыстан кейін шаңы шығып кетеді? Автокөлік жүргізушілер сапасыз жолдардың машақатын біледі, жиі шағымданып жатады. Ғаламторда жол жөндеушілердің құбылықтарын түсірген бір бейне көрініс пайда болды. Жол жөндеушілер трактордың көмегінсіз ақ жол төсеп жатыр. Асфальттың қалыңдығы биттің қабығындай. Осыдан кейін жаңбыр жауса жолдардың 1-2 жылға жетпей неге 40 жамау болып қалады деп таң қалудың қажеті шамалы. Мемлекет қазынасынан бөлінетін қыруар қаржының қайда кетіп жатқанын айтудың өз артық, ебін тапқан екасар деген осы. Тас жолда тұрып алып ала таяқпен көліктерді тоқтататын тәртіп сақшылары заңды жатқа білмейді деп жүргізушілер жиі сынайды. Неге? Ассалаумалейкум. Уалейкум ассалам. Қалайсыздар? Жағдай жақсы ма? Жақсы, аман есен. Тоқтатып жатты дейсіз ғой, өтініш. Жанша? Рейдтік шара болып тұр. Рейд деген жоқ қой заңда. Түсінбедім. Рейд жоқ қой. Рейд жоқ дейсіз ба? Иә. Құжаттарыңыз түгел ма? Түгел ғой, бар. Түгел емес пе? Түгел, бәрі заңды тұрды ғой. Көрсетпейсіз ба енді? Көрсетпеймін. Себепсізден себепсіз тоқтатып, мен уақыт. Себепсізден себепсіз мен тоқтатып уақытымды алып тұрсыз. Себепсізден себепсіз. Иә. Болды ма? Болды. Жоғыңыз болсын. Атыңыз кім дедіңіз? Бір ауыз айтыңыз. Кім? Ерік. Фамилияңыз? Ауытқан. Бұл енді ерік тоқтата бермеңіз, еркін. Хорошо. Ұят болады. Жүргізушіні құжат тексеру үшін тоқтатқан жол полициясы өзінің құзыреттілігін білмей күмілжігені түсініксіз. Әлде білген несіне түсіре алмай тұр ма? Бұл енді ерік тоқтата бермеңіз, еркін. Хорошо. Ұят болады. Көлік жүргізу мәдениетінен жұрдай жігіттер жолға таласып қалды. Жұдырықтасып, ғаламторда көпшіліктің сынына ілікті. Жүргізушілер оларды ажыратпақ түгілі жанына жоламады. Есесіне басқа көліктегі әйел төбелескіш жігіттерді бірден сабасына түсірді. Көлік жүргізуші демекші, осы аптада Астана қаласында жанармай бекетіне көлігіне бензин құю үшін тоқтаған азамат жанармай бекеттерінің қиытұрқы әрекетін ашып берді. Вот, не трогай, я же тебе говорю, не трогай ничего руками. Бейне көріністен байқағанымызда есепшот айналып тұрғанымен жанармай құйылып жатқан жоқ. Барлық жанармай бекеттері дәл осылай алдайды ма? Бір нәрсе анық. Аталмыш жанармай бекеті бұл жағдайды техникалық ақау деп түсіндіреді. Ал бұдан кейін тұтынушылардың дәл осылай алданбайтынына кім кепілдік береді? Келесі бейнероликтің кейіпкері ғаламтордың еркесіне айналды. Түрімізде осындай, әх жаным бұлдар, әй жат жүрегімсіз, әрай, бұлдар туған жүрекке, неге құмар бұлдар, әй. Мақта жинан ауқанының бел ортасында жүрген бала бидің төресі. Сахнада көп қозғалмайтын әнші Төреғалидің бұл баладан үйренетіні бар сияқты. Баланың балалық шағы патшаның тағы деген осы шығар. Ал бізде нөмірі бірінші. Жүргізуші Мұхит Сапарбаев отандық жұлдыздардың үш ұйықтаса түсіне кірмеген ерекше зерттеу жасады. Иә, әншілердің шашын қырықты, сілекейін арнайы медициналық құтыларға жинады. Әрине, мұндай сараптама кімге ұнасын? Кейбіреулері құпиясы ашылып қалатындай кәдімгідей секемденіп, сынаққа қатыспай қашып кетті. Неге екен, бірге білейік. Кеш шарақ эфирде бірінші біз бастаймыз. Ұрықты беріп жатыр ғой, соған қалай қарайсыз? Менше бәрі өз әйелімен өз күйеуімен болған дұрыс деп ойлаймын. 10,000 теңгеден төлейді екен. Жоқ, ондай ойым жоқ. Ондай жолмен мен ақша таппаймын. Маған керек емес ондай жолмен ақша. Кеше Мұхит. Тапсырып көргенсіз ба? Жоқ, жоқ, ондай болған жоқ. Адам ұрығын кез келген жерге шаша бермеу керек. Жоқ, жоқ, жоқ. Жоқ, жоқ. Ол ұят болатын шығар енді олай айтқан. Алла. Қарсын. Бірдеме қалдырып кеткен жоқ екен. Барған жеріме тыныш жүрем.
өтініштер қыздардан келіп түсіп жатады. Бірінші айдарына 5 әйел хабарласты. Қазақстан түкпір-түкпірінен олардың айтуынша, олардың 5 баласы өмір құлайын ястан екен. Келіп көрсін. Тексерек. Ну, пару раз было по пьяни, видите? Не хочешь, но не балам жоқ. Не балам жоқ. Балаларыңыз барын білесіз ба? Қазақстан бойынша. Сізден естіп тұрмын бірінші. Мүмкін емес. Білмеймін. Оны кесер көру керек шығар, қазір техниканы дамыған. Алла сақтасын. Жоқ ондай. Біз олардан ДНК алдық. Сіз өзіңіздің сілекейіңізді бізге беруге дайынсыз ба? Бірақ олар айтып жатыр өмір құлай не астың балалар деп. Қазір аузыңызды ашасыз. Аузыңызды ашыңыз. Сілекейіңізді беріңіз. Сілекейін шығарсаңыз тағы да. Шығармай жатырсыз ғой. Қазір ғана өмір құлай не астың біз сілекейін алдық. Сенің шашыңды, немесе тырнағыңды, немесе сілекейін сұратып жатыр. ДНК жасатамыз, анықтама жасаймыз дейді. Жасасын. Дайынсың ба беруге? Дайынмын. Жоқ, бәрін қима, енді бір талын ала ғой. Былай. Мынау Серікбол Сайлаубектің шашы. Біз бұны ДНК-ға өткіземіз. Ашыңыз аузыңызды. Сілекейін шығарыңыз, сілекейін шығарыңыз, дұрыстап шығарыңыз. Дұрыстап шығарыңыз, тағы да шығарыңыз. Болды, жетпейді бұл. Ринат Тәттібайдың ұзын шаштарының бір бөлігін кесіп алам, кесіп алдым. Толқын бермейсің. Бермейсің, бас тартасың. Бас тартасың. Қазір түкірігіңізді беріңіз кішкене. Эй, қой, мұғы түкірігіңізді. Шашымда түспейтін бұл қапты. Жетеді, анық менің сіңілім болса, осы шаш жетеді мен. Баламыз болса, жетіне алам. Құдай сақтасын, мен баламды тастайтын ана емеспін. Маған кішкене түкірігіңді берсен. Айдардың түкірігі біздің қолымызда. Алып, тіліңізге тигізіңіз. Бола ма? Мынау 5 баланың біреуі сіздің балаңыз болып шықса, тегіңізді бересіз ба? Уақыт көрсетті. Біз дәлелдейтін болсақ. Дәлелдесең береміз. Бересіз. Алиментті де бересіз, текті де бересіз. Қалай, қалай. Қиын сұрақ, е? Алло, алло. Берем де. Мен даже бірінші айым да жоқ. Алимент төлеп. Енді олар шынымен сізден туып жатқан ұқсастар жатса. Ұқсастар дейсің ғой, е? Ұқсастар көрейік енді, бірінші көрсін көрейік. Көрейік. Келісін. Көмектесеміз де. Ұлмай, не айт кетті мен? Алимент төлейсіз ба ол балаларға? Әрине, әрине. Ондай балалар шығып жатса, тегін беруге дайын. Әрине, енді мен көріп жататын болсам, береміз оған. Алимент жағы. Бәрін қарастырамыз ба? Көп әйелдер өз жатырын жалға беріп жатыр. Сіз қалай қарайсыз? Сіз беретін бе едіңіз? Қазір қиын сұрақ, қазір иә, берер едім, жоқ бермес едім деп айту қиын. Ей қуарақ! Ей қуарақ! Қарсы алдым да жар болса да, жар болса да секірдім. Қандай керемет ән аға. Бірақ осы қуараққа сылқия тойып алып, гәккулерден кейін Қазақстанның түкпір-түкпірінде балаларды тастамаңыздар. Ең біріншіден әр адам өзінің жасаған ісіне жауап беру керек. Дұрыс қой? Жауап беру керек. Сіздермен, біздермен бірге болған Өктем Алтаев, біз жалғастырамыз. Мамандардың айтуынша, ДНК сараптамасының нәтижесі 2 аптадан кейін белгілі болады екен. Дегенмен оның қорытындысы жұмбақ күйінде қалады. Өйткені кез келген адамның жеке өміріне қол сұғуға ешкімнің құқығы жоқ. Осындай сараптамадан қорықпаған нағыз сері жұлдыздарымыз. Жарайсыздар. Эфирді жүргізген Ерғанат Көпжасар, көп жасаңыздар.